Сіздермен бірге мен, Артем, Бравл KZ арнасы. Бүгінгі видеода сіздерге, былайша айтқанда, Супер Катс деген ойынды көрсетейін деп тұрмын. Яғни мен бұны не үшін түсіріп жатырмын? Бұл, былайша айтқанда, Бравл Старстың клоны. Енді мен бұны сіздерге көрсеткім келіп тұр. Бұл қандай Бравл Старстың клоны екенін. Ал ендеше кеттік. Так, мында как гость кіруге болады, Плей Маркеттен кіруге болады. Жарайды, достар, біз Плей Маркеттен кіре салайық аккаунтымызбен бірге. Так, бұл ойынның аты Супер Катс. Енді, яғни, бұл Бравл Старс точно, блин, точно копия Бравл Старс. Яғни бұны кәдімгідей бүкіл Бравл, бүкіл как Бравл Старс. Так, мына жерде өзіміздің аватаркамызды таңдаймыз. Давай мынаны таңдайық. Ал никнеймімізді, әрине, Бравл KZ деп қоямыз. Так. Так, сразу же мынаны бүйтіп өшіреміз де. Так, ағылшынша қоямыз да, б Бравл, мында точка, сосын мында K Z. Ок, бот, подтвердить. Содержит недоступные символы. Так, мында бізде точканы қоюға болмайтын сияқты. Так, короче, бүйтеміз енді. Болды ма? Ну, достар, мен қазір бұны істеп алайын, сосын мен сіздерге ораламын. Достар, мен уже өзімнің атымды қойдым бәрін рандомный. Ал енді мына жерге кеттік. Ну, здравствуйте, я ваш учебник. Давайте сначала собираем драгоценный камень. Так, нужно драгоценный камень собрать деп. Ал енді сразу мында жинаймыз былайынан. Так, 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 надо уровень низкий, пожалуйста. Так, мына өте беремін. Хух, бізге подтвердить. Так, 100 ключ. Так, мынау дәл мынау бәрімізге Бравл Старстың клоны ғой, достар. Так, мына жерде не бар екенін қазір біз көреміз. Мына жерде новый деп тұр, басамыз. Так, добыча камней. Бұл, менің ойымша, бұл мына жерде захват кристалл дегендей, менің ойымша. Так, мында не деп тұр? Открыть, открытие сундуков, принесите большой суперкаров домой. Достар, енді мына жерде не істесек болады? Бізге бесплатный ящик ашамыз. Так, мына біздің кадетқа улучшение сияқты. Так, монетаны да тоже бесплатно алайық. Так, ал енді мына бір жерде бізде бір сундук, бұны да басып ашып қалайық. Бізге бірақ та ешқандай новый бравлер түскен жоқ, достар. Мынау, менің ойымша, ана бір мысық Шелли. Так, ал мына жерде мына бір өзіміздің мысығымызды улучшить етіп жіберейік. Иә, бізде енді бұл уже екінші уровень, өте керемет. Так, мына жерде қарасақ, кімдер бар? Әртүрлі бравлерлер бар. А, достар, бұл бұның скині, яғни бұл мысыққа скин, достар, енді түсіндім. Ал мына жерде былайша отырсақ, мынау кім? Мынау, менің ойымша, бір Динамайк. Иә, Динамайк. Мынау бір Кольт. Короче, бұның бәрін сосын қараймыз. Ал мына жерде тағы не бар? Так, бүйтіп қарасақ, так, бұл жерде сақырады екен. Ал енді, достар, мына жерден трофейный дорога бар ма андай? Қазір көріп кетейікші, мында бар ма мына жерде? Білмеймін, бір жоқ сияқты. Қазір, достар, кеттік, битваға кеттік. Так, бұл ойынды өте, өте аз адам ойнайды, сондықтан енді игроктарды жинау өте қиын шығар. Үш адам кірді енді, төрт адам. Так, тез кіріңдер, кіріңдер, кіріңдер. Блин, о, кірді. Мынада горизонтально екен, иә. Ал енді кеттік. Мынау, менің ойымша, Ел Примо. Так, мені өлтіріп тастады. Жаңағы мысық Ел Примо сияқты, иә. Блин, өте, былайша айтқанда, мынаның графикасы ұнамады. Так, ал енді, достар, атамыз, атамыз, атамыз. Мында, блин, мына Ел Примо сияқты. Мынау, иә, менің ойымша, Ел Примо сияқты емес. Ой, мынау даже Ел Примо сияқты секіреді екен, достар, прикинь. А, достар, так, бізде пока что біз бастаймын. Көрдіңіздер ғой, жаңағы тура Ел Примо сияқты екен. Так, Ел Примо сияқты секіреді ғой. Так, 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 мында кустыға тығылсақ, біртүрлі. Так, ал енді, опа, анау, мынау кім? Мынау типа Нитаның, мынау типа Нита сияқты, бірақ Нитаның несі ма? Қалай айтсақ болады, Нитаның аю болушы еді ғой анау. Бір кім анау, горилла ма, бірдеңе әйтеуір. Так, пока что бізде не? Так, мынау не? А, достар, мына жерде Бравл Старстан бір айырмашылығы, бұл жерде эмоция бар. Мысалы, аламыз. Бүйте саламыз, осындай эмоция шығады. Ал енді біз ұттық, победа, продолжить. Новый уровень, екінші уровеньміз біз. Ал енді, яғни, мына жерде біз ұттық. Такс, мына жерде, такс, мынау енді мына жерде, ну, лига дейді. А, достар, міне, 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 трофейный дорога. Такс, мына жерде мына біреу Альби и Макс деген, бұл типа Нита сияқты, иә. Ал мына біреу Реджи деген, бұл типа Динамайк. Ал мынау типа Бул. Такс, такс, такс. Ал мынау болса типа адамдарды лучше ететін. Ал мынау типа Джесси. Такс, такс, так, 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 кім? А мынау енді Брок, мынау типа Брок. Такс, а мынау типа Кольт. Короче, мне осындай трофейный дорога, мне новый. Енді мына бір сундукты кетіп ашамыз. Так, бізге түк түскен жоқ, достар. Мына жерде адам түскенде қалай түседі екен, мен соны көргім келіп тұрған. Ал мынау не? Міне, чат. Бүгінгі бізде осындай видео шықты. Енді, достар, бұны сіздер де өздеріңіз скачать ете аласыздар Play Markеттен. Ал енді бұл ойынды мен тағы да ойнасын десеңіздер, комментарийға жазып кетіңіздер. Және де бұл видеоға 15 лайк жинап тастайық, достар, сіздердің қолдарыңыздан бұл келеді. Және де подписаться етуді ұмытпаңыздар. Ал енді сау саламатты болыңыздар.